Қымбатты телекөрермендер, қонақжай төрімізге келіп жайғасқан қонағымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Филология ғылымдарының докторы, профессор Серік Негимов ағамыз бүгін бізде қонақта. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкумассалам. Қош келдіңіз. Рахмет айналайын. Студиямызға қош келдіңіз. Мына менің қолымдағы гүл шоқтары өзіңізге бүгінгі 70 жылдық мерейтойыңыз құтты болсын. Қабыл айналайын. Ұлттық арнаның атынан, бағдарламамыздың атынан, құтты болсын аға. Жастардың атынан сізді құттықтаймыз. Рахмет айналайын. Өркендер көссін. Амин. Таң шолпан халықтың сүйікті көретін бағдарламасы. Рахмет. Аға, бүгін осы ерекше күні уақыт бөліп, таңыңызды бізбен бірге қарсы алып отырғаныңызға алғыс айтамыз. Жалпы енді 70 қалай екен аға, 70? Ол 70 деген. Көңіліңіз қалай? Былай қарағанда 70 жыл деген ол 69 сияқты ма? 70 деген өзі былай енді, менің ойымша. 70 деген мынау 70 жыл ғой. Иә. Ал енді бұл кешегі бүкіл көз алдында мен 1953 жылы 5-ші наурызды күні бүгінге көз алдым. Себебі ол күні Сталин қайтыс болған күн. Жұрттың бәрі еңіреп жүрген, жылап отыратын, бәрі үлкен кіші. Бірақ біз баламыз, беске жетпеген, содан бастап мына көз алдында. Бірақ осының бәрі бір кішкентай дүние сияқты. Мен Алматыға осы Целиноградтан, осы Целиноградтан, Сарыарқаның сары белінен 1966 жылы 19 шілде күні Алматыға ұшқам. Енді сол 66 жылы Целиноград көз алдында. Енді 1997 жылы 1 сәуірде қайтадан келдіңіз. Мына Гумилев атындағы Евразия университетіне келдім. Амангелді Құсайыптың шақыруымен. Енді одан кейін міне 21 жыл өтті. Мына елорданың 20 жылдығы бұндай жағы мен Сарыарқаның сайын даласында дәл осындай шаһар орнайды деп ойламадым. Ол түсімде де кірген жоқ. Ал енді осының бәрі кімнің ерлігі? Бұның бәрі алдымен елорда елбасының ерлігі. Екіншіден біздің халықтың арманы. Үшіншіден бұл керемет ару сылқым Алматы қаласынан, керемет Алатаудың баурайынан мына Сарыарқаның төріне көшіру, Қазақ даласының кіндігіне көшіру. Бұл жаңағы тәуелсіздігіміздің айғағы. Үлкен ерлік. Өйткен себебі, мына елбасының бұл ұлы идея 1994 жылы 6 шілде күні туып еді ғой. Ұлы идея мынандай ұлы құбылысқа айналды. Әлемге танылды. Осы мынау айтпақшы 1997 жылы 10 желтоқсанда осы 10 желтоқсан күн бар ғой. Ана елбасы сөйледі. Митинг, үлкен митинг болды. Анау әгі мемлекеттік елтаңба, жаңағы ту, жалау бәрі келіп, әгі президент штандарты келіп, жаңағы соны елбасының маған сөзі әлесінде. Үшінші мыңжылдықта біздің мемлекетіміздің жүрегі осы Астанада соғады. Ол кезде Ақмола болатын. Және адамзаттың ұлы мәселелері, геосаяси жат ұлы мәселелердің барлығы осы жерде түбірді шешім табады дегені сонда қаһарлы аяз болатын, бір 35 градус. Оны сонда біз сақылдаған аязға тоңған жоқпыз. Қуаныш. Жаңағы мынау негізінде мынау бас қала мемлекеттік территориясының ортасында болу керек. Өйткені жан жағына экономика бойынша, мәдениет бойынша жаңағы қан тарату керек. Сондықтан бұл ғажайып бір шешім болды. Оның бәрі іске асып отыр ғой. Серік ағаның баян, барлық әрбір сөз, әрбір жыл, әрбір күн есінде. Сол менің де ерекше мені қуантып байқағаным расында да, қалайша осыншама осы сандардың барлығын жадыңызда сақтайсыз? Мысалы біз жас болсақ та қазір мына гаджеттерге сеніп алдық. Оның сыры былай болу керек. Біз негізі ауыл баласымыз ғой. Иә. Ауыл деген мынау көркіштікке, байқағыштыққа, еске сақтауға, миға тоқуға ауыл үйретеді. Өйткені сен қозы бағасың, лақ бағасың, ойланасың, иә, қой бағасың, мал жайлайсың дегендей, шөп шабасың дегендей, бүкіл табиғатпен араласасың. Бүкіл табиғатты құбылыстары, сол кездегі ауылдан қариялардың сөздері, үлкен кісілердің сөздері бәрі есте қалады. Оның үстіне менің әкемнің де еске сақтау қабілеті күшті болатын. Ал енді оны тағы айтайын, мен 70 деп айтып отырсың ғой. Иә. Дәл осымен сәтте мен Алматыға барғанда, мысалы
Сәбит Мұхановтың, Ғабиде Мұстапиннің, Әлкей Марғұланның, Бауыржан Момышұлының, Қанабек Байсейіттің өздері 70-ге толды, 80-ге толды. Соның бәрімен көз алдында, сонда мен өйтем, бұл 70-деген, 80-деген, тіпті 60-деген, тіпті Бауыржан Момышұлы 1970 жылы 40-ге қайды 60-ға толғанда мен соның ішінде отырдым. Сонда ол кісілер бізге бір 60 жыл жасаған, 70 жыл жасағандар әбден жаңағы бір дүниеме қоштасатын сияқты болып көрінеді. Бірақ ең қиын нәрсе 70-ден бастап жұмыс көбейеді екен. Оны бір арабтың философы 1000 жыл бұрын айтты. Мен оны бір кезде таңғалатын, бұл алжыған шалма деп жаңағы. Сонда бейдейді ана арабтың философы айтады. 70-ден асқан соң жұмыс жаса, жұмыс жаса, жұмыс жаса. Жүсек, бұл жұмыстың бәрі ол жас кезінде ме, ол егде шағында ма, қартайған шағында ма, ол еш уақытта жұмыс бітпейді екен. Өйткені адамның миы электростанция. Мый деген ол жаңағы неше түрлі арман, неше түрлі қиял, орындалғандар бар, орындалмағандар бар, неше түрлі қайшылықтар бар. Сонда сен соның ортасында мал тығып жүресің, сол жаңағы жалған деген ол бір жалған дүние деген қызық нәрсе ғой. Шырмалып жүресің, сол шырмауықтардан адам құтылу керек, ол үшін құтылу үшін не керек? Рух керек. Дұрыс айтасыз саған. Сосын еңбек керек, жалынбай еңбектену керек. Сол жаңағы қайсарлық керек, шыдамдылық керек, төзімділік керек. Жаңағы ішіңе сырт түйе білу керек. Серік аға, мынау енді рух, қайсарлық, жігерлік демекші. Елбасымыздың осы елорда, Астана қаласын осы жерден таңдауы расымен де бір ерекше бір ерлік деп айтсақ болады. Өйткені бастапқыдан ешкім сенбеді бұл жерде Астананың болатынына. Барлығы бірдей қарсылықта білдірген азаматтар болды. Тіпті бұны бір ғажайыпқа балағанда азаматтар болды. Бұл мүмкін емес дегенде пікірлер айтылды. Ол шында айтайын, мен ол көз алдымызда ғой сол. Сол әгі 94-ші жылдан бастап кейінгі мысалы жалақы, шәкіртақы, зейнетақы, күсірі ұдырақ бетті де, бәрдің байланыстыр жүзілік бетті де, ол бір айдалында қалғандай болды қой. Сондай уақыттарда, сондай кезеңдерде осындай бір жаңа осындай ұлы іске ұмтылып, сол ұлы шаруаны орындап, мынаған жету деген ол керемет нәрсе. Біздің ол бір бабалардың қасиеті болған. Баяғы біздің бахадүрлеріміз, қаһармандарымыз, қолбасшыларымыз қандай қиын жағдайда болсын, жаңағы қиын тұйыққа тірегенде тұйғындық танытқан. Бұл тұйғындық, бұл сұңқарлық, бұл қалай болғанда да мынау рух, арман, ол қалай болғанда да жаңағы тәуекелшілдік. Бұл тәуекелшілікке жатады. Нар тәуекелде жаңағы бір үлкен бір ісі бастар кезде күш қуатқа ие болып жұмыс жасаса, ел болып, жұрт болып, оның бәрін жегеді. Дұрыс айтасыз аға. Енді елорданың осы сарыарқа төсіне қоныс аударуына ең бастысы елбасымыздың жаңағы ең бірінші тәуекелшілдігі. Одан кейін сол елорданы қиып, жылу орындарынан бас тартып, осы елорданың Астана болатынына сеніп келген бір топ азаматтардың менің ойымша батырлығы деп ойлаймын. Бәрі ол ішінде өзінің елбасының серіктері де. Иә, қатарында өзіңіз де болдыңыз. Біз енді көптің ішінен былай келдік қой. Енді Астанаға келіп мынау жаңағы осылай көптен көрген ұл той дейді ғой. Алғашқы қарлығаштарының бірі өзіңіз болды. Мысалы айтайын, қызықты айтайын. Мысалы мен әдебиетшімін ғой. Мысалы Еуразия университетіне 1996 жылдың 10 маусым күні Дихан Қамзабекұлы келді. Сол жылдың тамыз айында Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі профессор Кенжеғали Мыршықбай келді. Енді осының өзі керемет нәрсе ғой. Содан көбейе бастадық қой. Сонымен мына жерде орта бар. Қазір ғылыми ортада бар, әдеби ортада бар, бәрі бар. Қазір енді бес қаруын асынған батыр сияқты жаңағы Астана қазір гүлденген шағы. Біз тіпті бағана бағдарлама барысында айтып жатырмыз. Демалам деген адамға қазір баратын жер өте көп. Тіпті бір апта уақыт жетпей қалған деп мүмкін. Ол қызықты айтайын демалғанды. Мен қызықты айтайын. Мысалы қараңыз, қазір Астанада неше түрлі музейлер бар. Мысалы қараңыз, музейлер бар. Мынау тұңғыш президент музейі бар, ұлттық музейі бар. Одан кейін қараңыз, мына жердегі Алжир бар, Ақмолда. Тіпті мынау қоралжыңға қарай барсаңыз,
неше түрлі жаңағы бұрын біздің қазақ хандығы тұсындағы неше түрлі жаңағы қаржы аға Бытығай қаласы бар, Бозоқ қаласы бар, қараңыз. Табиғи қорықтар бар. Онда Ұлы Жібек жолында орналасқан ғой. Мына қызық қызықты айтайын. Есіл Нұра бойында тоғанасының 92 көлі болған. Тоғанасы 92 көлі. Сонда бұл жерде егіншілікте дамыған, мәдениетте, өркениетте бәрі болған, бір кезде әз тәукенің ордасы болған жер. Жаңа қазақ баласы рахаттанып өмір сүрген жер. Сондықтан да қай жерде өзен бар, көл бар. Көл деген қызық айтайын. Мысалы қараңыз. Мысалы мынау Қорғалжын көліне 700 жыл құяды екен. Мәшһүрдің айтуы бойынша. Жалпы осы Ақмола облысында бұрынғы есеп бойынша 3800 өзен көл болған. Мына іргедегі Көкшетауда географиялық есеп бойынша 180-190 көл болған. Бірақ бұның бәрі кешегі 20 жылдарында барлығын экологияны бұзып кетті ғой. Бірақ сол қалпына келеді. Мысалы Астананың айналасында орман бар ғой. Кімнің орманы? Елбасының орманы. Мынау енді керемет микроклимат деген болады. Міне жаңағы осы Елбасы орманында неше түрлі құстар, жаңағы аңдар жүр ғой. Міне кім ойлаған кеше, маған Алматыда оқып жүрген кезде жылдарында қазіргіде. Мысалы таңғалатын жағы, сонау Сарыарқаның сары белден келіп. Ал енді 70 айттыңыздар ғой. 70 айтқанда менің ұстаздарым бар. Мектепте болған, мектепте оқытқан, университетте оқытқан, академияның қабырғасындағы ұстаздар, оларды ұмытуға болмайды. Мысалы, мынау университет қазіргідегі ұстаздарым, анау Ыбырайым Есенқұлы Маманов, етістіктен екісі оқыған, жаңағы Зейнолла Қабдолов, Тұрсынбек Кәкішұлы, Бейсенбай Кенжебаев, Ханғали Сүйіншәлі сияқты ұстаздарым, солардың арқасы ғой. Академияда менің ұстазым Мырзабек Төрегүл Дүйсенов, Мәлік Абдулла Есімжасындадық, Әлкей Марғұланның қасында жүрдік, Ысқақ Дүйсенбаевтың, Әбілда Тәжібаев, Мұхамеджан Қаратаев, Рахман Құлбердібай, осылардың ақыл кеңесінің арқасында. Енді бір қызықты айтайын, көбі дүниеден озып кетті. Міне мектепте менің қазір мектепте, мына солтүстік Қазақстан облысында мектепте қазір 80-нің сеңгіріне шыққан менің керемет ұстазым бар. Мұхтар Әутәліпұлы деген. Сондықтан мынау жаңағы дүниеден озғандар иманды болсын. Мынау аман-есен тірілер аман-есен жүрсін деп. Бүкіл осы адамның біздің адамның адам болуы өзінің ортасына байланысты. Аға, сіз де аман жүріңіз. Рақмақтан тысқары жүз жасаңыз. Бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын. Әттең тікелей эфирдеміз. Әттең тонның келтесі уақытта шектеулі әйтпесе. Астана туралы, өзіңіз туралы таңды таңға ұрып талай әңгіме айтуға болар дегенмен де бізде уақыт шектеулі аға. Айыпқа бұйырмасыз. Рахмат. Бүгін студиямызға келіп, өзіңіздің 70 жылдығыңызда, өзіңіздің қадірлі ұстаздарыңызды, қастерлейтін адамдарыңыздың барлығын айтып жатырсыз санамалап. Елордамыздың 20 жылдығымен құттықтап жатырсыз. Көптен көп рахмет, аман жүріңіз дейміз. Еліміз аман болсын. Қымбатты телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, бізде шағын жарнама.